экспо көрмесінде түркия павильоны таныстырылды ол көлемі жағынан германия мен қытайдан соң үшінші орынға ие халықаралық шараның ашылуына санаулы күндер қалды сондықтан қазіргі таңда миллиондаған туристер саяхаттап келетін көрменің соңғы дайындық жұмыстары пысықталды бұл туралы түркияның ең ірі радио және теледидар мекемесіне қарасты трт авас арнасы хабарлайды телеарна павильонда таныстыруға келген делегация жетекшісі түркияның экономика министрінің орынбасары фатих митиннің сұхбатынан үзінді Бұл қазақстан болашақ энергиясы деген атаумен халықаралық көрме өткізбек ауқымды шара барлық елдер осы бас тақырыптың шеңберінде өз жаңашылықтарын ұсынады сол себепті бізде тұрақты энергетика жолында жақандық синергия тақырыбын таңдап алдық экспо қатысушы елдердің тарихи мәдени құндылықтары мен әлеуетін кеңінен танытатын өте маңызды алаң болмақ